Байғанин ауданының орталығында «Менің құқым, менің міндетім» акциясы өтті. Полиция қызметкерлері тұрғындарды интернет алаяқтарынан сақ болуға үндет. Әсіресе қымбат тауар сатып алу кезінде жеті рет өлшеп, бір рет шешім қабылдаған жөн. Көлікпен жылжымайтын мүлікті былай қойғанда, киім-кешек тұрмыстық заттарға тапсырыс бергенде сан соғып қалатындар бар. Жұмысқа орналасу үшін құжаттарын онлайн жіберіп, кейін өз атына несие рәсімделгенін білмей, полициядан көмек сұрағандар да кезігеді. Жастар ресурсы орталығының ерікті жастары, назар аударыңыз, бұл алаяқтар. Интернет алаяқтарынан сақтан және тағы да басқа ескертпелер жазылған парақшаларды көпшілікке таратып, сауалнама жүргізді. Шараның ашылуына қатысқан аудан әкімінің орынбасары Әсет Жеткізгенов түсіндірумен алдын алу шараларының қоғамға оң әсері бар екенін атап өтті. Акция кезінде кәсіпкерлерде назардан тыс қалмады. Құқық бұзушылықты болдырмау мақсатында дүкен есігіне сапалы құлып салу, темір тор орнату ұсынылды. Сонымен бірге жарықтандыру, арнайы дабыл жүйесі, бейне бақылау камерасын орнату маңызды. Байғанин аудандық полиция бөлімі басшысының бірінші орынбасары Мұстахим Ахметов акцияның негізгі мақсатын түсіндірді. Акцияның негізгі мақсаты біздің ауданымызды қылмыстың деңгейін төмендету. Сонымен қатар мына мүлікті қорғау жөніндегі бағдарламаға сәйкес халыққа түсіндіру жұмыстарын жүргізу. Осы шараға Байғанин ауданының әкімшілігінің ішкі саясат жөніндегі мамандары, жастар ресурстық орталығының мамандары, қоғамдық көмекшілер, сақшылар, сонымен қатар аудандағы атамекен палатасының директоры қатысатын болады.